Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде сырлы сұхбат бағдарламасы. Біздің бүгінгі бағдарламамыз 1 наурыз алғыс айту күні мерекесіне арналады. Студиямыздың бүгінгі қонағы қаламыздағы түрік этномәдени орталығы директорының орынбасары Хасан Әлиев ағамыз. Хош келдіңіз аға студиямызға. Ассаламу алейкум. Аға, бірінші әңгімеміздің әрқиссасын мерекемен бастасақ. Осы мереке жайында айтып отырсаңыз, және сіздер осы елге қалай келдіңіздер, өткеннен сыр шертіп отырсаңыздар. Мен біріншіден барлық түркістандықтарды 1 наурыз мерекесімен құттықтаймын. Көктем мерекесі барлық түркістандықтарға зор денсаулық, кем байлық тілеймін, ұзын өмір. Мен біздер 44-ші жылы Сталин есімен, қаулымен, Бериямен бірге Грузиядан біздерді ошаққа көшірді. Көшірген жылдары бәрі шал, кемпір, жас балдар болған. Үлкендер, ересектер бәрі соғыста болған. Сонда мал, мүлік бәрі дүниесін қалдырған. Сонда қайта жақсы болды, рахмет. Бізде Өзбекстан мен Қазақстан, мұсылман елдерге түсті Қырғызстан. Сонда Түркістанға келгенде менің әке бабаларым Түркістанға түскен. Түркістанға түскенде рахмет, қазақтар өздерінде де уақыты жоқ, уақыты ашаршылық, уақыты бәрі соғыс. Сонда да бір бөлмесі болса, бір жартысында біздің адамдарын жатқызған, бір жартысында өздері жатқан. Бір нәні болса бөліп берген. Енді қиыншылық бәріміздің басына болды. Өте қиыналып келген адамдар бірінің суына үйренемей, несіне үйренемей, біраз адам шетінеп не болды. Сонымен әйтеуір еңбек арқасында істеп не алып, осы күнге дейін көтерілдік. Мына қазір 73 жыл болды біз Қазақстандамыз. Кемшілігіміз жоқ, бәрі жаман емес, әйтеуір оқыдық. Барлық ұлтпен тату тұрамыз. Мен өзім отыратын жай айналам бәрі қазақ, өзбек, интернационал. Біреумен бір жамандығымыз жоқ, біреу бізге сен деп сөйлеген жоқ. Өзі жұмысты Онда Симов қалқозынан бастаған затехник боп. Одан кейін қалаға өтіп саудада істеген Капторг, ақырында Гарпуда зампредседатель Гарпу болған. Одан кейін университетте бір жыл мұғалімде болды. Одан кейін жеке кәсіпкер боп, осы күнге дейін мына енді құда қаласам, мына пенсияға еңбекке демалысына шығайын деп жатырмын. Бала шағам бәрі оқыды. Еліміз тиіш, ауылымыз бәрі жаман емес. Бәрі жұмысын істеп жатыр. Өз өзіне жұмыс қамтып жатыр. Қазір енді Нұрсұлтан Назарбаевымызға рахмет, елге кеңшілік берді. Қолынан не жұмыс келсе істе. Соған біз өте ризамыз. Барлықтарыңызға осындай жақсылық тілеймін. Аға, этномәдени орталықта қазір өзіңіз қызмет атқарып келесіз. Қанша уақыт болды қызмет атқарып келесіз? Мен этномәдени орталықта 93 жылдан бастап этномәдени орталығын директорының зам председателі болып істеп жатырмын, жәрдемшісі. Біріншіден, біз енді ұлтаралық нелер өткіземіз. Әр мерекеде площадьқа шығып, өзіміздің ұлттық тағамдар, киімдер, ойындар, біздің танцевальный группамыз бар, бишілеріміз бар. Соны бізде бұдан 4-5 жыл бұрын Шымкентте қала күнінде Түркістан әйтеуір біздің этнокультураның үлесімен қосылып, бірінші орын алып, Түркістанға газель автомобиль берген. Дом культураға. Әйтеуір бір жерден қалдырмайды, әр жерге шақырады, әр жерге қосыламыз. Тіл күндері болады, бірінші май мерекесі, барлық мерекелерге шақырады. Әкімшілігімізге де рахмет. Шет деп атқан жоқ, әйтеуір қосады, ешбір неден қалдырмайды.
Мына қазіргі жастардың ішінде сол мәдени орталықтағы ішінен ақын жазушылар мүшәйрасын ұйымдастырып тұрасыздар ма? Республикалық деңгейде, облыстық деңгейде, қалалық деңгейде деген сияқты. Енді жазушылар бізде бір шалымыз бар. Біреуі бар, ол қайтыс болды. Құдай рахмет қылсын. Азыр бір шалымыз бар, ол жақсы осындай нелер шығарады, жазады. Бірақ жастарда әлі ондай жазушылар жоқ. Бірақ ақындар мүшәйрасы өтіп тұра ма? Жас ақындар, сіздерде ондай мүшәйра деген бола ма? Жоқ, бізде де жоқ. Жалпы мына жастарға қазіргі, мысалы, өзіңіз бақыттымын деп отырсыз қазір осы елде. Осы бақыттың кілті не деп ойлайсыз жалпы? Бақыттың кілті еңбек. Еңбек болса бәрі болады. Еңбек болса жұмыс, ақша да болады, уақыт та болады. Ақша болғанның жерінде бәрі жеткілік болады. Егер бос болса, жұмысы болмаса, ол не істейді баса? Я бұзықшылық қылады, я ұрлық қылады. А бізде бос адам жоқ. Әйтеуір өзінің несі болмаса да біреуіне жәрдем береді. Бізде көбісі қазір бәрі біледі, Түркістан машина айдайды, не қылады. Менің бала шағам ет сатады. Базарда, Қуаныш базарында орнымыз бар, ет сатамыз. Енелерім бәрі сол кәсіппен айланысады. Көбісі ауылда машина айдайды. Өзінің машинасы болмаса, біреуіне шопыр болып барады, әйтеуір күнін көреді. Не жоқ, кемшілік жоқ. Жұмыс бос болса, онда бәрі болады, бұзықшылықта болады. Жалқаулық деген бәрі несі ғой. Содан бақыттымын деймін, еңбек бар, бос емеспіз. Уже пенсияға шығайын деп жатырмын, әлі босаған жоқ енді. Аға, жалпы этномәдени орталық алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар? Қандай жұмыс атқарғалы отырсыздар? Енді этномәдени орталығы барлық ұлтаралық татулы бірлестіру біздің міндетіміз. Әр неде қазақ тіліне күндерінде біздің сондай қыздар бар, өлеңді айтқанда қазақтардан да артық айтылады, таза сөйлейді. Мен өзім орыс оқып, қазақша сөйлеймін. Университетте пәнді қазақ тілінен лекция оқығам. Уже ол біздің тіл жаққа тарту. Немерелеріңізді қазақша оқығандар бар ма ішінде? Бар. Қыздары қазақша оқып, қазір медколледжде оқып жатыр. Бәрі 5-пен оқиды. Енді өз балаларым, мен оқыған мектебімде оқып, Никитинде. Бәрі 5-пен университетті бітіріп, колледжді бітіріп, қызыл дипломмен жұмыс істейді. Барлығы осы Қазақстанда тұрып жатыр ғой, иә? Бәрі Қазақстанда, Шымкент облысында бәрі. Оңтүстік Қазақстан облысында. Оңтүстікте. Түркістанда бір қызым Шымкент, Сарыағашта, қалғаны бәрі ауылда. Жалпы осы кейінгі жастарға, мына жас толқынға өзіңіз не айтар едіңіз? Ағалық ақылыңызды айта отырсыз. Не айтарым? Оқысын, оқу керек. Жұмыс істемесең де оқу керек. Білімі бар адам ешқашан да не қылмайды. Білімі бар адам жаңылмайды. Неге десем, білімі бар. Ол оқымаған адамдай, сауаты жоқ адамдай не емес. Ол шарт оқу именно сол жұмыс істеу емес. Оқыса ол сауаты болса, сауатты адам ешқашан жоқ болмайды. Мен өзім екінші бітірген, біреу жетпей. Өмір керек қалды. Баламда біреу университет бітірген, біреу колледж бітірген, қызым колледж бітірген, бәрі балаларымды оқыған. Інілерім оқыватыр. Әйтеуір жаман емес. Ауылда балалар оқыватыр қазір, оқуа. Университет көп балалар бұрынғыдай емес. Бұрын университетте оқу, бірінші өзім барғам, бір Ахмет Каримов барған, екеуміз оқуға түскеміз бірінші. Оған дейін жоғары оқуға ешкім бармаған. Қазір бәрі бір-біріне қарап оқиды. Істемесе де оқиды. Өзіңіздің бұрынғы қызмет еткен жерлеріңізден қай кездерде өзіңіздің бір бақыт сәттерім осы жерде өтті, жақсылық шағым деп айтар едіңіз? Бірінші қызметті колхоз Амангелді еді о уақыты, қазір онда Симов болды. Сонда бірінші жұмысқа барып, қаладан далаға барып жұмыс істеп, үйрену қиын екен. Сонда бірінші сұрақта
партияға қабылдады. Жарылқасым Әзіретбергенов, рахмет ағама партияға қабылдап, сояқтан партияға кандидат болып, кандидат мүшесі. Одан кейін қалаға өтіп, қалада да бір 6 ай істегенден кейін зам директор болдым. Одан кейін әйтеуір барлық саудада істеп, 93-ке дейін саудада істеп келдім. Ақырымда жұмысым зам председатель ғарпы болдым. 83-те қайтып оқуға түстім завучыны. Рахмет, Құдай рахмет қылсын, Нахипов көкеміз бар еді. Ол, неге оқымайсың, сен әлі жассың деп, сон несімен оқуға түсіп оқыдым. Амангелді қалқозында көкем бар еді, Базарбай деген көкем. Көп ақыл айтатын еді. Мен ол өзім көкемдей, Роза апам, жүзе ұрзамын өскінге дейін, әр намаз оқығанда соларға дұға қып жүрміз. Бала шағасымен араласып жүрміз. Мен көкем. Бізде біреу айтады қазақ, қой дейді, қандай қазақ, мен шешем қазақ деп айтам. Жалпы алдағы уақытта зейнетке шығам деп отырсыз ғой? Зейнет рақы, мұна 12 мартта қақраз туған күнім. Март айып менің өзі мерекелері көп, немерлерім туған күні бәр мартта. Зейнетке шыққаннан кейін де қол қусырып қарап отырмайтын шығарсыз, одан кейін немен айналысқыңыз келеді? Мен кәсіпкерім, қазір ипі бар, ет сатам, балдарым сатам, мен өзім нейім, қарамағымда балдарыма әтер жұмыс болады. Тағы соны істейміз, бұл зейнетке шыққанмен жұмысымды тоқтатпаймыз. Қуаныш базарда орнымыз бар. Кейінгі жастарға да осыны айтудан жалықпайсыз ғой сонда? Ешқашан жалықпаймын. Мен жастарға әр бақты айтам, жұмыс істедер, жатпандар. Жатса, жұмыс болмаса, бәрі болады. Ұрықта болады, зорлықта болады, зомбықта болады. Жұмыс деп шаршап кейінде ол не ұрықылады? Жұмыс істесе, дан табады. Оқу керек. Біріншіден жастарға оқылсын деп тілеймін. Оқу. Жұмыс, мамандық жоқ десе де, жұмыс табамай әртін десе, оқу. Ақыр табылады жұмыс. Енді қазір жұмыс бәріне бірден табылы қиын. Бәрі жеке болды. Жекеге 5 адамға бухгалтер керегі жоқ, 5 адамға экономист керегі жоқ. Оның үшін келешекте бұндай болмайды. Бәрі өзі қосылып, сонда сол керек болады. Өзіне керек болады оқу. Рахмет. Алғыс айту күні мерекесіне халық халқына не айтар едіңіз? Халықтарды құттықтаймын. Халқа ұзын өмір, зор денсаулық айтамын. Еңбек қылыңдар, жұмыс істеңдер. Қазір бұндай не Қазақстанда беріп атқан возможность басқа жерде жоқ. Қазір тексерулерді тоқтатып жатыр жұмыс істесін деп. Енді президентімізге рахмет, ол сондай не берді, мүмкіншілік істеп жатыр. Енді істемегендер әйтеуір анау деп, мынау деп жамандайды, ол істемеген адам жамандайды. Істейтін адам ешқашан жамандауға уақыты болмайды. Істесіндер халық. Барлық жұмыс бар. Қолынан келмесе бар, біреуге істе. Бұрын біреуге директорға істегенде құл болмайды деді. Қазір біреуге істесең, мен құл болма дегендер бар жатыр. Ол дұрыс емес, ол работодатель. Жұмыс беріп жатыр, істе. Не парқы бар директорға жұмыс істегенмен, индивидуальный предпринимательге істеген парқы жоқ. Оның үшін еліміз зор денсаулық тілеймін, ұзын байлық, ұзын өмір. Әйтеуір еліміз тиш болсын, аспанымыз ашық болсын, халқымыз тиш болсын, сіз біздіктер жоғалмасын. Рахмет ағамына студиямызға келіп, сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет айтамыз. Құрметті телекөрермендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған қаламыздағы түрік этномәдени орталығы директорының орынбасары Хасан Әлиев ағамыз болатын. Аман, сау болыңыздар.